Мынау жаңа ойын Car Parking, соны ойнаймыз. Менің қасымда Мурка деген досым бар. Так, ол білмеймін, әйтеуір машина сатып жатырмын дейді. Так, машина сататын жерге барайық онда біз. Так, қай жерден машина сататын жер? Мынау ол емес, ол емес мынау. Қайсы? Мынау, мынау. Қаланың шет жағынан мынау үлкейіп тұрған ана ше. Осылай. Бар енді үлкейіп тұрған. Жол қалай көрсетеді мынада? Мынандай бірдеңке тұр. А, міне. Бастым, бастым, бастым. Как это мынау емес пе екен? Бұрылда тіке жүре берсей. Мынау ғой, міне былай. Ағам бұрылып тіке жүрші, бұрылып. Бұрылда тіке жүре бер болды. Сосын өзі шығады алдына. Я бара алмаймыз ғой бәрібір. Мен жолын білемін. Ахон базарға кел дейді. Так, базарға аяқ. Мен бұл ойынды енді ойнатқасын білмеймін да. Болды, келдің базарға. О, базар мынау емес пе бағана? Ей, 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 ей. Так, мына жаңа бензин не қоятын жер. Ей, бензин қоятын жер. Е, мынау емес пе машина сататын жер? А, жоқ. Ол емес, ол емес. Бензин құятын жер екен ғой. Ей, ол жақта емес қой. Енді қаяқта? Ой. Қайда енді? Біздің машина Мерседес ғой, бұдан да бөлек көп машина бар. Ана жақта емес қой. Мынау бірдеңе болды. Ой, машина ұшып тастапсың ғой сен. А, міне келе жатыр ғой. Жүгіріп келе жатқан қалай кетті. Қаншаға сатып жатыр машинаны қарайық. Түс машинадан. Қақта. Қаншаға дейді? 350 мың. Ойбай. Ей, а, бізде ақша жоқ екен ғой. Тым қымбат емес па? Мынаны қаншаға сатып жатыр? Мынаны 100 мың деймін, а? Мынау 15 мың тұратын нәрсе ғой. Мә, біздің ақшамыз жетпей дейді. Ахон, сен не машинаны сатсай? Мен де сатайын ба машинамды? Мына жерде бірақ бәрі енді андай. Ей, ей, ей! А, Мурка ғой айдап жүрген. Ей, Ахон, машинаңды құлыпта. Онда мен бүйтейінші. Машинаны қалай құлыптайды? Құлыптауға Мына болады ғой машинасына отырып алайын да. Құлыптап тастаған аналар. Е, алып келіңдер машинамды. Сен де сатыншы дейді. Сен де сатшы дейді. Ей, тоқта, дрифт атпа. Ей, мынау қаққа баратыр. Алып кел машинамды. Ей, қашып баратыр анау. Қадалды бар бана. Алып кел, ей. Мынау жаман дрифт атып жүр ғой кәдімгі. Так, күш. Ой, молодец. Так. Мынау не, бәрі менің машинама отырып жатыр. Артқа отырып ал, Мурка. Ой, хорош, отырды. Так, бүйтейік. Машинаны мен де сатайын ба? Сатпай қой, сатпа, сатпа. Қыдырып жүрсеңдерші. Қыдырып жүрсеңдерші. Есімде кайфовать етейік. Одан бүйтейік, мына машинаны сатайық. Машинаны сатса дейді. Мына лол деген кім екенін түсінбей тұрмын да мен. Артқа бер, артқа бер. Так, мына жерге мен мынаны арзанға сата салайын да. 100 мыңға сата сал. 100 мыңға емес. Хотя бы 200 мың теңгеге сатамыз. Давай. Окей. Машинаны қалай құлыптап тастайды? Дос машинаны. Сатып дейді. Сатып қойдым ғой уже. Алатындар бар ма? Ей, татыр, машинаны құлыпта, құлыпта. Машинаны құлыпта. Айдап кетеді анау. Ахон дейді. Машинаны сатып аламын дейді. Так. Алсай деймін. Мен ағылшында тұр екен. А? Е, онда достар, біз осы жерден видеоны аяқтайық. Аман сау болыңыздар, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Давайте.